Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Нөрбек Жәлел. Арқаға қар түсті, түнде жауған ақұлпа тобықтан келеді. Нұр-Сұлтан қаласында таңертеңнен бері көліктер баяу қозғалып, дөңгелек ауыстыру орындарында ұзын сонар кезек пайда болған. Кешке дейін қалада 19 жол көлік оқиғасы тіркелген. Өйткені жол тайғақ, бір адам дене жарақатын алып дәрігерлердің көмегіне жүгінген. Мамандар апаттың басым бөлігі көліктердің қысқа сай болмауы деп түсіндірді. Көбі қысқа дөңгелегін салмаған. Кей орталықтар сұраныс артқан соң қызмет ақысын көтеріп үлгеріпті. Елдің бәрі жаңа интернетте қар жауады дегеннен уже кешеден бастап машина ауыстырып жатық. Өткен апталарда 3 машина келер еді күніне, қазір енді 10-15 машина. Құс атаулының дені жылы жаққа әлде қашан ұшып кеткен, мен көл жағалап қалып қойғандар да бар екен. Елорданың іргесіндегі кіші Талдыкөлде 3 аққу жүр. Бір қызығы, бұл жағдай былтырда қайталанған. Қазір айдыны жыл сайын тарылып бара жатқан көлдің бел ортасына мұз қатқан. Кей адамдар киелі құстың бірінің қанаты жарақаттанған болуы мүмкін дейді. Ал жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының мамандары аққуларды тағы 2 апта бақылап, егер кетпейтін болса қолға алып бағамыз деп отыр. Олар енді қазір уақыты бар олардың шуына. Одан кейін қалып атса, кәдімгі 90 айына қартай ол кезде ұша алмай қалған құстар болса, онда жаңағы уақыт жастау орындарға барып ұстауға болады көктем күн жылынғанша. Бурабайнасы паркке сол жерде не бар, зоопарк сияқты. Арнайы құстарды ұстайтын жерлер бар, сол жерге апарып қоямыз. Елордада бүгін қоғамдық көлік қатынаған жоқ. Карантин талаптарына сәйкес автобустарға бір күн кешенді зарарсыздандыру жүргізіледі. Жолаушы тасымалына жауапты мекемелер қазір өздеріне қарасты көлік жуу бекеттеріне санитар мамандарды шақырып, осы жұмыстарды атқарып жатыр. Жалпы қалада ұзын саны 700-ден астам автобустың іші сырты тұтастай тазаланады. Әріптесім Бақыт Топтаева автобус паркіне барып атқарылып жатқан жұмыстарды көріп қайтты. Әділхан Байтимеев 35 жылдық еңбек өтілі бар жоғары санаттағы жүргізуші. Еліміздің бас шаһарындағы қоғамдық көлікті басқарғанына да 6 жылдан асты. Күнделікті автобус желісіне шығар алдында көлігін мұқият техникалық тексерістен өткізіп, өзі де тиісті медициналық сынақтан өтеді. Індет тараған тұста талап тіптен күшейген. Бірақ карантин кезінде бар жұмысқа шүкіршілік етіп келеді. Енді жаңағы карантиннің кезінде біраз адамдар қиналып қалған жағдайлар болды. Енді біздер енді жағы заказда жүрдік, жағы организацияларда сол заказда жүрген біз ол уақытта. Демек, қорқпайсыз ба? Ауру жұқтырып алмаған ғой деп? Енді ол бір Алланың қолында ғой, ол ауру жұқтырып алмаған, ол жағы біздер енді масымызды тағып жүрміз, қолымызға перчатка, дезинфекция жасалынып жатыр, антисептигіміз бар, қолдың бәрін жуып шайып тазалап отырамыз. Тазалық демекші, пандемияға байланысты қоғамдық көліктегі қауіпсіздік қазір басты назарға алынып отыр. Таңғы 6-дан түнгі 11-ге дейін жұмыс істейтін автобус жүргізушілері көлігін тұраққа қалдырмас бұрын оны мұқият дезинфекциядан өтуін қадағалайды. Акцент при проведении дезинфекции. Дезинфекция жүргізілген кезде автобустың іші тұтас залалсыздандырылады. Сондай-ақ көлікті жуғаннан кейін тағы бір тазартылады. Әдетте мұнда дезинфекциялау кезінде хлор ерітіндісі қолданылады. Естеріңізге салсақ, шаһардың бас санитар дәрігерінің қаулысымен әр жексенбі сайын қоғамдық көлік қатынасына тыйым салынған. Есесіне бұл күні залалсыздандыру жұмыстары қызу жүргізіледі. Бақыт Топтаева, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24. Римнің орталық алаңында 200-де адам жиналып, жүріс-тұрысты шектейтін тәртіпке қарсы наразылық білдірді. Алғашында бейбіт басталған бұл шараның соңы полициямен қақтығысқа ұласты. Шерушілер тәртіп сақшыларына тас пен петарды лақтырып, қоқыс шашықтарын өртеді. Осындай тәртіпсіздік елдің оңтүстігіндегі Неаполь қаласында да болды. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, бұл қалада 10 шақты шеруші қамауға алынған. Қақтығыста 2 полицей жарақат алды. Еске сала кетсек, қазанның 23-нен бері Рим қаласы мен астаналық өңірде коменданттық сағат тәртібі күшіне енген. Яғни сағат түнгі 12-ден бастап, таңғы сағат 5-ке дейін көшеге шығуға болмайды. Азов теңізіндегі генерал Ази Асланов танкерінде жарылыс болды. Кеме ішінде 13 адам болған екен. Экипажға мүше 10 адам құтқарылды. Қазіргі кезде қалған теңізшілерді іздестіріп жатыр. Бұл оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалды.
Жыл басынан бері Павлодар облысында 3000-нан аса тұрмыстық құқық бұзушылық тіркелген. 52 дерек бойынша қылмыстық іс қозғалған. Қазір аймақта отбасылық зорлық-зомбылықтың алдын алуға бағытталған жаңа жоба жүзеге асып жатыр. Мақсат – ұрыс-керіске байланысты қатаң шара қолданбай, істі бейбіт жолмен шешуге мүмкіндік жасау, дейді мамандар. Тілшіміз Қарлығаш Қасиетованы тыңдайық. Бұл отбасында ойран салып, шаңырағының берекесін ұшырып жүрген батырлар. Жақындарынан полицияға ай сайын шағым түседі. Ауыр қылмыс жасамайды, сондықтан 5 ары кетсе 15 тәулікке қамалады. Бірақ одан сабақ алып жатқандар некен саяқ. Достала мне уже вот это здесь находиться, как будто прописался. Вы ее... Она может тоже здесь у меня находиться каждый месяц, каждую неделю. Вы ее ударите, проблема решается? Если я ее ударю, я убью. Психологтар дау жанжалдың себебін іздейді. Тренинг барысында әр қатысушының пікіріне құлақ асып, мәселені жұдырықпен шешуге болмайтынын түсіндіреді. Ер адамдардың кейбірі осындай күйге әйелдерінің кесірінен түскенін айтады. В итоге это приводит к алкоголизации. Ер адамның ішкілікке салынуы екі жақты түсініспеушіліктен де туындайды. Алдымен жүйке жүйесі сыр береді. Ол күш көрсету, қол жұмсау сияқты қатыгездіктерге апарады. Бұл жерде балалар зардап шегеді. Бұл бүгінгі күннің өзекті мәселесі. Оны қайткен күнде де шешуіміз керек. Марина Стрелковская дағдарыс орталығын басқарады. Тұрмыс тауқыметін тартқан талай нәзік жанға қолдау көрсетті. Бұл мекеменің сенім телефоны тәулік бойы жұмыс істейді. Осында тұрып жатқан Кристина Герасимова Бакуден келген. Балалар үйінде тәрбиеленген павлодардың тумасы ата-енесінің қорлығына төзе алмапты. Все нормально, вот не знаю, им все не так, не так. Басында бәрі жақсы болды, кейін балаларыма күн көрсетпеді, аулаға шығуға тыйым салды. Үнемі кемсітіп ұрса беретін. Мен туған жерме кетуге бел будым. Үшінші балама аяғым ауыр еді. Соған қарамастан екі баламды жетектеп ақпан айында жолға шықтым. 10 күн дегенде әзер жеттім. Бұл жерде бізді жақсы қарсы алды. Өте ризамын. Кристина үшінші перзентін дүниеге келді. Екі баласы балабақшаға барып жүр. Бұл орталықта қазір 20-ға жуға ел балалармен тұрып жатыр. Жалпы тұрғындар арасындағы ұрыс керіс қауіпті вирус деген кезде көп тіркелген. Цель наша не заключается в том, что біздің мақсатымыз хаттама толтырып, бәрін бірдей түрмеге жабу емес, тұрмыстық қылмыстың алдын алып, отбасын сақтап қалу. Осы бағытта қоғамдық бірлестік өкілдерімен, психолог мамандармен көп жұмыстар атқарылып жатыр. Облыста тұрмыстық зорлық-зомбылықты жоюдың кешенді жобасы жүзеге асып жатыр. Бүгінгі таңда 200-ге тарта отбасына әлеуметтік және психологиялық тұрғыдан көмек көрсетілді. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Марат Егеліков, Хабар 24, Павлодардан. Ақтауда отбасы институтын қолдау орталығы ашылды. Қала билігінің көздегені көп балалы жұмыссыз аналардың кәсіп бастап, өз бетімен табыс табуына жол ашу. Орталық жұмысын бастаған алғашқы күннен ақ, оңға тарта ел көмек сұрап хабарласыпты. Қазір олар тігін шеберханасы, массаж, шаштара және косметикалық қызмет көрсету кабинеттерін ашып, тұрақты жұмыс істеуге көшкен. Еңбек қоры аналардың қазіргі қарекетін тілшіміз Талғат Исламұлы баяндасын. Мұхаббат Римова отбасын қолдау орталығында тігіншілік кәсіп ашқан әйелдің бірі. Ол ойы өрнекпен көмкерілген қыз көйлек кәжекейден бөлек құрақ күрпелерде шебер пішет. Айтуынша жастайынан әжесі қолөнерге баулыпты. Өз қолымен тіккен бұйымдарды қазір әлеуметтік желілер арқылы саудалап ақша тауып жүр. Жолдасының тұрақты табыс көз жоқ. 4 балалы жанұя соңғы 7 жылдан бері қала сыртындағы әлеуметтік нысанды паналап отыр. Осы қыз жасауына құрақ көрпеге отырғаныма 8 жылдай болды. Қазіргі таңда енді осы уақытқа дейін үйде заказ қабылдап келдім. Енді қазір мына үш жерге мені шақырып, кабинет арнап, помещение беріп жатыр. Көптен көп алғысым бар. Сол енді ары қарай енді заказым көбейіп жатырса, қасыма көмекші де алуым керек. Тек бір жасқа дейінгі балаларға емес, үлкен оқушы балаларға да жасауға болады массажда. 37 жастағы Айнұр Айтқали қызы 6 бала тәрбиелеп отыр. Әр перзент аяғына тұрғанша өз жағдайында массаж жасап келген. Кейін арнайы курс аяқтап біліктілігін шыңдапты. Жұмыс сұрап келген келіншекке орталық мамандары бірден кең кабинет ұсынған. Қазір мұнда алдын ала жазылу арқылы балаларды қабылдайды.
оқалап, сылап, сәби ағзасын ширатып қана қоймай, түрлі жаттығулар жасату арқылы тезірек жүріп кетуіне көмектесіп жүр. Олар гипоксия, гипертонус, гипотонус, кривошея, дисплазия, сондай ауруларды емдеймін. Динамическая гимнастика ол балалардың көңілін көтеріп, жауырындары жақсы қалған балалар көп келеді маған, со жауырын жақсы қалған балалардың жауырындарын ашады. 29-шы шағын ауданда ашылған әлеуметтік кешенді халыққа қызмет көрсету орталығымен теңестіруге болады. Өйткені мұнда отырған жұмыспен қамту білім бөлімі және қаржы институттарының қызметкерлері тұрғындарды қабылдайды. Жауапты мамандар келер жылдан бастап жұмыссыз азаматтарға әлеуметтік кәсіпкерлік бойынша кеңес беріле бастайтынын айтып отыр. Со следующего года, я думаю, начнут работу и социальное предпринимательство. Әлеуметтік кәсіпкерлік дегеніміз бұл ретте әлеуметтік осал топтардың кәсіпкерлікпен айналысып, не болмаса тұрақты жұмысқа орналасуына мүмкіндік беру жолдары қарастырылады. Орталықта қазір жүрген көп балалы аналардың барлығы бірдей бизнес дәрістерді оқыған. Енді олар өз бетімен табыс тауып қана қоймай, өзгелерде еңбекке баулай алады. Қорыта айтсақ, жұмыссыз ретінде тіркелген қыз-келіншектердің еңбекке араласуына осылайша мүмкіндік жасалуда. Ертеңгі күні олар тәжірибе жинап, кәсібін өрлеткен соң өзгелерге шеберлік сағатын өткізіп, өз білгенімен бөлісе алады деген сөз. Талғат Исламұлы, Ринат Досалиев, Ақтау, хабар 24. Қарағандыда ағылшын тілінен сабақ беріп жүрген мұғалім кәсібін тастап, қалада алғашқы мото мектеп ашты. 24 жастағы Валерия Руссу енді жастарға мотоцикл тебуді үйретпек. Бұл көлік түріне қызығушылар өте көп дейді ол. Неліктен жұрт жаппай мотоциклге көшіп жатыр? Оны тілшімізден білейік. Бұрындары қала көшелерінен байкерлерді сирек кездестіретін болса, қазір жұрттың көпшілігі көлігін мотоциклға ауыстырған. Оның басты себебі кептелісте сағаттап тұрмайсың, кез келген жерге қаңтарып кете бересің дейді жұрт. Мотошкола нужна. Көшеде мотоциклмен жүргіміз ақ келеді, бірақ техниканың тілін білмедік. Мына мектептің ашылғаны жақсы болды, бәрін үйретеді. Тұрғындар тарапынан сұраныс болған соң Валерия Руссу облыстағы алғашқы мото мектеп ташуға бел буған. Кәсіпкерлік курсын оқып, бизнес жобасымен грант жеңіп алған. Осылайша қайтарымыз қаржымен жұмысын бастайды. Шәкірттер де тез табылыпты. Бір қызығы 70% қыз балалар екен. Мектепте мотоцикл жүргізудің қыр-сырын толық үйретеді. Қандай жылдамдықпен қозғалу керек, қалай бұрылу қажет. Тежегішті басудың да өз тәртібі бар дейді тәжірибелі байкерлер. Мұнда тіпті техника мен киімді де дұрыс таңдауға кеңес береді. Этот от комплектации человека роста зависит. Мотоцикл таңдағанда адамның бойы мен салмағын ескеру керек. Мәселен, нәзік қыздарға ауыр әрі үлкен мотоциклді жүргізу қиынға соғады. Ал керісінше, ірі адамдар шағын техникада өзін жайсыз сезінеді. Біз 2 аптада барлығын үйретеміз, бірақ ешқандай сертификат, құжат бермейді. Яғни мұнда келетін адамның жүргізуші куәлігі болу керек. Әзірге мото мектеп жылдың тек жылы мезгілдерінде ғана жұмыс істейді. Валерия келешекте қысқы павильон ашуды да көздеп отыр. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Аслан Демесбаев, хабар 24, Қарағанды облысынан. Елордада жүгіру мен велоспорттан онлайн жарыс өтті. Бәсекеде бақ сынаған бас аяғы 300-ден аса адамның ішінде әуесқойлармен бірге кәсіпқойда спортшылар бар. Тіпті саланың ардагерлері де белсенділік танытты. Осылайша жүгіруден 5 және 10, ал велоспорттан 15 және 25 шақырымдарға жарысқан еді. Кейін көрсеткішін мобильді қосымша арқылы ұйымдастырушыларға жіберді. Ең үздік нәтиже тіркегендер бағалы сыйлықтармен марапатталды. Айта кету керек, онлайн форматтағы жарыс елордада осымен 3-ші рет өткізіліп отыр және алдағы уақытта өз жалғасын таба бермек. Қазіргі елімізде мен әлемде болып жатқан ситуацияға байланысты қазір енді әркім өзі осы жүгіруін өте дұрыс деп ойлаймын негізі. Енді спорт басқармасы осылай марапаттап, осындай құрметтеп жатқан соң, бұл өте как жүгіріп жүрген кісілерге мына мотивация деп ойлаймын. Енді алдыда осындай көп жарыстар болса, бұл өте жақсы болады деп ойлаймын. Қолда бар ақпараттар легі осымен тәмәм, өзгеде жаңалықтарды 24.кз сайтынан табаласыздар. Амандықта қайта жүздескенше, сау болыңыздар.